керек, өйткені бұл араға жаңа айтып отырмын ғой, жай адам осындай кілемге шығып ондай күреспейді. Тілек ағамыз әруақты сол күреске деген өзінің енді сүйіспеншілігі дей ма, мына осындай жақсы жас палуандарды дайындап әруақты жарыстарға алып келіп, жасөспірімдерді де алып келіп қатыстырып, осы Манарбек деген тағы жанында жігітіміз бар өзіміздің жаттықтырушы, үлестерін қосып жүреді әруақытта. Қазір міне күресіп жатыр. Салмағы еркіннің салмағы 90 килограмнан жоғары, ерлер бауырымыздың салмағы 100 килограмнан астамды. Бұл араға 100 килограмм болмаса жай адам күресуі мүмкін емес. Мына жерде әдіс есептелмейді. Мына жерде әдіс есептелмейді. Тоқта деген неден кейін барып әдіс жасалды ғой. Тоқта деген және аяқтан ұстады деп жаңа ортадағы төреш көрсетіп жатыр. Ортадағы төреші, ортадағы төреші бірінші дәрежелі төреші және Қуаныш Елтүзек Абай ауылынан. Абай ауылынан сол жерде жатып көрісіп жұмыс жасайды. Бағана өзіңіз айтып қалдыңыз, 32 балуан осыған қатысып жатыр деп. Енді бірінші орын алып жаңағындай алған жігіттерді де есінде, жаңағы 15 мамыр күні болатын Алматы облысының жаңағы Қазақстан барысына іріктеуіне қатысатынын да естіп жатырмыз. Енді екінші орын алып қалса болады, үшінші, о мына жерде жақсы еркін таза жеңіс пе, таза бір әдіс жасады. Артқа қарай аяғын алып сыртқа барып артқа тастап отыр әдісі, таза жеңіс алды. иә, еркін бауырымызды құттықтаймыз, тілек ағамызды да құттықтаймыз, бапкер. Екінші айналымда қазір шықты, бірінші айналымнан қазір мынаның бәрі бірінші айналым болып жатыр қазір. иә, енді келесі топ жұп Көпжанов Чанабаев. Көпжанов Ғалымжан Қаскелең қаласында атына шығып отқан Қаскелең қаласының палуаны. Салмағы 90 килограмнан жоғары. Бұл палуанда қазір осы Қарасай ауданында өткен жарыстарда, мынандай ересектер арасындағы жарыстарға қатысып, облыстық жарыстарға қатысып жүрген палуанымыз. Ал оның қарсыласы Чанабаев Жандосов ауылынан келген екен. Жандосов ауылынан келген, бұл 80 килограмм салмақтағы палуан. Салмағы 10 килограмм артық, салмағы кішкене төмендеу. Бірақ жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, салмаққа қарамайды деп. Салмаққа қарамайды, бұл түйе палуан. Түйе палуан болғаннан кейін оның әдіс жасы бұтып кетуі де мүмкін қазір. Бұл қазақ күресінің бір ерекшелігі де сонда дейсіз ғой. Ең соңғы секундтар қалғанда да бұл жерде әдіс таза әдіс жасайтын болса бұтып кетеді. Бұл жерде қазақ күресінің ерекшелігі сонда. Бұл қазір 5 минут уақыттан күресіп отыр палуандар. Уақыт біткенше күресу керек. Басқа күрестерде жаңағындай қарап, уақытқа қарап соңғы секундтарда көп палуандар күреспей қояды. Бұл қазақ күресінде соңғы секундқа дейін күресу керек. Соңғы секундта таза жартылай жеңіс, екі жартылай жеңіс алса таза болып есептеледі жаңағыдай айқын басымда. Ал мысалы екі балуанда тең де түссе, тең түсетін болса, бұл жерде енді екі балуанда тең түсетін болса, екі балуанның ұпайлары тең болып есептелетін болса, екі балуан салмағы бойынша бірінші бел қоян қолтық белдеседі балуандар. Қоян қолтық белдеседі, мына ортада белдестіреді. Ортадағы төреші, қапталдағы төреші, кілем жетекшісі ортаға шығады, белдестіреді. Осы жерде белдесу арқылы егер кімде кімнің қолы шығып кетсе белдіктен, әлде дізесі жерге тиетін жағдай болып енді кілемнен сыртына шығарып жіберсе, ол адам жеңіліс қолын жібермейді. Жеңілді деп есептеледі. Жеңілді деп есептеледі. Ал енді ол жерде 2 минут уақыт беріледі. 2 минут уақытта бір бірін кілемнен шығару керек. Әлде болмаса ала алмайтын жағдай болып, тең түсетін жағдай болып жататын болса, онда палуандардың салмағын өлшейді ереже бойынша. Кімнің салмағы ауыр сол жеңе ма, жоқ әлде кімнің салмағы жеңіл? Кімнің салмағы жаңағы төменірек, сол палуан жеңіске жететін жерде. Мына мысалы кейбіреулер қасақанан мына кілемнің сыртына әдейі шығып кетіп жатады, оларға қандай ескертулер жасайсыздар? Егер кілемнен өз еркімен әдейі шығып кететін болса, бұл жерде бірінші ескерту алады. Бірінші ескерту бұл ұпай дейді, кілемнен әдейі шығуға болмайды кілемнен. Мына жерде ескерту жасалды. Мына жерде күреспей жүр қазір. Көкшапан палуан қашып тіресіп күреспей жүр. Чанабаев. Енді көрермендердің есіне сала кетейік, бағдарламаны жүргізіп отырған мен Мақсат Ғаділбекұлы және студия қонағы, жаңа айттым ғой,
Қарасай ауданының қазақ күресінің аға жаттықтырушысы, ұлттық дәрежедегі төреші Қуандық Қайрат Мырза бізде қонақта. Енді бұл Қарасай ауданы қазақ күресінің Алматы облысы Қарасай ауданы қазақ күресінің Жетісу бөрісі облыстық турнирінен іріктеу жарысынан бұл репортажымыз. Бұл бірінші айналым. Бұған 32 балуанымыз қатысып, қазір міне өздерінің өнерлерін көрсетуде. Бізде жаңа айттым ғой, енді жаңа ережесімен таныстырдық, жаңағы қалай әдістердің жасалатынына белдесулер туралы айттық. Енді бұларда енді осында қатысып отқан төрешілер туралы айтып өтсеңіз. Өйткені өзіңіз бас төреші, халықаралық төрешісіз. Бұл жерде қазір жаңағы әр ауылдардан жиналған осы палуандармен бірге бір-бір төрешілер келіп отыр. Бұл жерде ішімізде қазір төреші жасайтын төрешілермен таныстырып кетейін. Бұл жерде Ахметов Әділет бірінші дәрежедегі төреші бар. Елдізер Қуаныш бірінші дәрежелік төреші. Бадықов Ақылбек деген бірінші дәрежедегі төреші. Алтайып алып отыр Күләйхан деген арамызда бірінші дәрежедегі төреші. Күлпейісіп Қуанжан ұлттық дәрежедегі төреші. Бұл енді Қуанжан ағамыз Жамбыл ауданынан шақыртып отырмыз әдейі. Осы жарысты келіп бізге сырт көзге қарап төреші жасасын деп солындықтан шақыртқанбыз. Ұлттық дәрежедегі төреші бұл кісіміз осы Алматы облысындағы үлкен-үлкен жарыстардың бәріне көмектесіп атсалысып осы спортқа деген өзінің тәжірибесін сіздермен бөлісіп отыр ғой. Былайша айтқан кезде бізбен бөліседі, бізге ақылын айтып сөйтіп жүретін өзіміздің ағамыз десек те болады бұл кісіні. Омарбеков Нұржан отыр мына жерде. Жаңағы мына жерде екі балуанда күреспеген үшін ғой бір ұпайлар беріп отыр. Не болды мына жерде? Мына жерде тағы да екінші ескертіп алды жаңа көк шапан балуан. Күреспейді көк шапан балуан деп тіреп жаңағындай жерінен шығып қашып әдіс жасатпайды. Одан кейін екі қолмен бірдей тіреп ұстап жүр мына жерде міне қазір. Одан кейін жаңағы келесі айтатын болсақ Омарбеков Нұржан Жандосу ауылынан келген. Иә, міне күреспегеннен кейін көк бұрыштағы балуанымыз күреспегеннен кейін қызыл бұрыштағы балуанға жеңісті берді. Одан кейін айта беретін болсам жаңағы Тоқабаев Сәкен бірінші дәрежелі төреші. Иманғалиев Ерлан келіп отыр арамызда қазір. Иманғалиев Ерлан ұлттық дәрежедегі төреші, Алматы облысының жаттықтырушысы. Осы біздің Алматы облысының командасының құрама командасының әр уақытта осы Қазақстанға басқа да шетелдерге мына әр уақытта жарыстарға апарып жүретін өзіміздің жаңағы Алматы облысының жаттықтырушысы. Ох, мына жерде міне біз таныстырғанша болған жоқ, мына жерде жазып өтіп қалды ау деймін. Бұл жерде жаңағы таза жеңіске жеткен Тәжібаев пен Ешимов деген балуан. Тәжібаев жаңағы Үшқоңыр ауылынан келген балуан жеңіске жетті. Жеңіске жетті. Бұл салмағы 100 килограммнан жоғары. Спорт шеберінен үміткер Ешимовті жаңағы бір аз уақытта әдіс жасап жеңіске жетті жаңағы. Міне ортаға Қойшыманов Қаскелең ауылынан Файзулла деген Файзулла ағамыз, Айтымов Ақса, Айтымов Абылай, Абылай. Файзулла ағамыз енді 40-тан асып кеткен жасы, бірақ өзінің сол үлкен жасына қарамастан міне жастармен белдесіп өзінің жаңағы әлі күшті екенін көрсетіп жастарға міне былай көрсетсін деп шыққан сияқты ма қалай? Бұл енді жаңағы айтып отырмыз, жасқа да қарамайды, салмаққа да қарамайды. Бұл жерде әр жерден жаңағы осындай жарысқа шақырылғаннан кейін егер денсаулығы жарап әр жерде күш қуаты ойнап тұрса балуандарымыз көрсе береді. Шектеу жоқ бұл жерде жасқа. Енді өзіңіз 18 жастан жоғары бұл жерде палуандар күреске қатыса береді. Енді өзіңіз білесіз ғой, бірінші жылы осы Қазақстан барысы басталғанда мына бір аймақ 4 өзінің палуанын әкелуге жаңағыдай құқығы бар еді. Одан кейінгі жылы тек қана 2-ден әкелетін болды. Соған өзіңіздің көзқарасыңыз қалай? Енді ол жерде бірінші жылы 4 палуаннан алып келді. Кішкене жаңағы неде жарыста палуандардың саны көбейіп кетті, сондықтан кішкене палуандардың саны азайтты ма деп өзім ойлаймын. Қазір екі палуаннан шығарады. Екі палуанды өзінен осы өзіміздің облыстарымыз, қаламыз бар, бәрінен 32 палуан жиналады ол жерде де. 32 палуан белдеседі, оның өзі
7-8 сағатқа созылады, енді біз бұл жерде міне ішке құлап қалды, жан боспайын көрсетіп отыр. Фазилла ағамыз міне жан боспайын жасап отыр. Жақсы, әлі өзінің әлі несін жоғалтпаған, спорттағы спорттық несін жоғалтпаған көрініп тұр. Әлі спортпен айналысатыны да байқалып тұр. Былай шыққан кезде ойладым мен жаңа кішкене біраз жасқа келді ғой, қырықтан асты, кішкене шаш ағарған деп. Жоқ, мына жерде мына жерде тағы да бүгіп ойын алып отыр. Абайды былай да иіріп лақтырды да, былай да иіріп лақтырып жүр. Салмағы аздау ғой, иә, салмағы сәл төмендеу. Енді бұл жаңағы палуанымыз 80 килограммнан жоғары абайдың салмағы. Мына жерде уже таза жеңіс. Таза жеңіс пе? Байзулла ағамызды құттықтаймыз. Міне бірінші айналымнан өтті. Таза жеңіске жетті, иә. Төреші Ахметов әділет деген бауырымыз осыларды төреші. А, төреші, иә, төрешімен таныстырып кетсеңіз. Енді өзіңіз ортадағы мынау келесі жұп, бұл екі топқа бөліп жасадыңыздар ғой. А бірінші топ, сосын Б деп, мынау Б тобының бірінші тобы, мынау бірінші айналым. Айтов Итлек Бірлік әйтей ауылынан Айтов қаскелеңді атынан намысын қорғап шығуда. Осы қызылғыштағы туралы айтып өтсеңіз, қызылғыштағы Айтов Ернар деген қаскелең қаласынан атынан шығып жатқан палуан. Палуан салмағы 90 килограмм. Спортшы өнерді үміткер. Талай жарыстарда топ жарған палуан. Самбо күресі, дзюдо күресінен спортшылардың үміткерінен. Мына жерде мына бір минутқа жеткізбей таза тастады. Мына жерде таза жеңіске Ернар бауырымызды құттықтаймыз. Бірлік Тілек Бірлікті де құттықтаймыз. Өйткені бағана айтып отырмыз ғой, бұл кілемге шығудың өзі де өнер. Бұл жерге палуандар жеңілемін деп келмейді, жеңілудің өзі де бір үлкенді ерлік деп ойлаймыз. Әр палуан шығып күресіп, қазір күш сынасып, өздерінің мықты екендерін осы қазақ күресінің ережесімен күресіп. Енді алыптар шықты ортаға. Ортада Садықов және Оразханов. Садықов Алихан, Оразханов Серік. Көк шапан палуан жаңағы Оразханов Серік, қызыл шапан палуан Садықов. Олар Ақсай ауылынан келген, Іргелі ауылынан келген палуандар. Әр ауылдан екі палуандар келді жаңағы. Іргелінің жаңа бір палуаны келесі айналымға өтті. Енді екіншісі қалай болды? Түрсөреден көрейік. Мына жерде мына Іргелінің балуаны ауыр көрініп тұр, ауыр өзім, иә. Мына жерде қазір әдіс ішке жасалды. Мына жерге кілемнің сыртында жасалды ғой, мына кілемнің ішінде жасалды әдіс. Кішілердің ішінде жасалды әдіс, бірақ сыртына барып жәнге құлатты. Кілемнің ішінде әдіс басталатын болса, бұл есептеледі, есепке алынады. Жо, таза жеңіс жаңағы жамбас ұпайымен үстінен жанынан алып жамбас ұпайымен барып жаңа тазада жықты. Керімбеков, мынау ортада Жүдеуханов Айбек деген бауырымыз. Екі балуанның өнерін тамашалайық. Екі балуанда біреуі Райымбек ауылын, екінші Үшқоңыр ауылын атынан шығуда. Айбекті айтатын болсақ, бұл Семей облысы Абай ауданы Құндызда дүниеге келген жігіт. Ал Керімбек қазір осы Алматы қаласында осы жерде тұрады. Ал Үшқоңырда қазір осы Үшқоңырдың атынан күресіп жақсы өнерін көрсетіп жүр. Міне көк бұрыштағы балуан. Қызыл бұрышта Керімбеков Қайсар. Ал енді екі